Алматының құтқару қызметі үйінді астынан адам іздеуге арналған құрылғылар сатып алмақшы. Анығырақ айтқанда 5 микротолқынды радар мен 5 бейне эндоскопқа лот жарияланды. Радардың біреуінің бағасы 11 миллион теңгеге жуық, ал техникалық эндоскоппен басқарылатын камераның құны 1,5 миллион теңгеден асады. Құтқарушылардың айтуынша, бұл құрал-жабдықтарды алу былтырдан бері жоспарланған. Қазір қолдарында гидравликалық апатты құтқару саймандарының бірнеше түрі бар. Онымен құлаған бетонды көтеріп, тіреу жасауға, темір кесуге болады. Ал енді алынатын құрылғылар соңғы технологиямен жасалған, батареямен жұмыс істейді. Оған қоса радар мен бейне эндоскопты ұсынған компания өкілдері осында келіп мамандарды оқытып береді. Видео эндоскоп деп аталады. Ол енді сол үйінде астында жатқан құтқарушылар бара алмайтын жерге анықтап алу мақсатында оны жіберу арқылы көріп, тексеріп біліп алады қай жерде адамдар жатқан. Одан кейін жаңағы радар аппараттар адамның демалу, жүрек соғысы, пульс соларды анықтау арқылы қанша адам барын жаңағы қай жерде жаңағы болу мүмкін деген ақпараттар береді. Қолданбай-ақ қояйық, Құдай оның бетін арықсын, бірақ дегенмен де қажетті нәрселердің бірі.